Жаз мезгілі. Жаз мезгілінің 3 айы бар. Маусым, шілде, тамыз. Жазда күн ұзақ, түн қысқа болады. Айнала жасыл желекке айналады. Жазда күн ыстық, өзен көлдердегі су жылынады. Адамдар суға түсіп, күнге күйеді, балық аулайды. Бау-бақшадағы жеміс-жидектер піседі. Шегірткелер шырылдап, аралар гүлден гүлге ұшып қонады. Алуан түрлі көбелектер ұшады. Балалар далада көп уақыт өткізеді. Ролик, велосипед, әткеншек тебеді. Секіргішпен секіреді. Футбол, баскетбол ойнайды. Адамдар жеңіл киім, футболка, шолақ шалбар, жеңсіз көйлек, бастарына бейсболка, панама, аяқтарына сандалдар мен шәркейлер киеді. Жаңбыр жауғаннан кейін әдемі кемпір қосақ көруге болады. Жазда құстар балапандарын ұясынан ұшырады. Үй жануарларына қысқа шөп дайындайды. Тамыз айынан бастап егін жинай бастайды.